Баршаңызға сәлем, есімім Гүлфия, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте дәмді, тойымды салат дайындаймыз. Алдымен тауықтың етін пісіріп аламыз. Ол үшін чеснокты ұсақтаймыз. Чеснок дайын. Енді тауықтың етіне паприка. Тауыққа арналған приправа. Чеснок ұсақталған. Дәміне қарай тұз қосып, жақсылап осы тауық етіне жағамыз. Толығымен сүнуі керек. Екі жағына да тура солай тұз, приправа, паприка жағып, жақсылап жағамыз. Барлық приправалар тауықтың етіне сүнуі керек. Және сұйық май қоссаңыздар болады. Мен зайтын майын қостым. Тағы да жақсылап жағамыз тауықтың етіне. Содан кейін осы тауықтың етін пеште 180 градуста 15-20 минут пісіреміз. Тауықтың еті тез піседі, сондықтан өз пештеріңізге қарай пісіріңіздер. Содан кейін саңырау құлақтың керек емес жерлерін алып тастаймыз. Төртке бөліп тұраймыз, және саңырау құлақты да пеште пісіретін боламыз. Алдымен дайында боламыз. Туралған саңырау құлақты ыдысқа салып, дәміне қарай тұз, чеснок, сұйық май қосып, жақсылап араластырамыз. Және 180 градуста қызып тұрған пеште 15-20 минут пісіреміз. Өз духовкаларыңызға қарап пісіріңіздер. Міне мен пісіріп алдым. Саңырау құлақ дайын. Содан кейін піскен картопты тураймыз. Видеода көрсетілгендей ұзынша етіп тураймыз. Картоп дайын. Турап болғаннан кейін ыдысқа саламыз. Содан кейін піскен жұмыртқаны тура картоп сияқты ұзынша етіп тураймыз, видеода көрсетілгендей. Бұл салатқа бір піскен картоп және екі піскен жұмыртқа қостым. Салатқа толық қандай ингредиенттер қосылады, сол туралы осы видеоның астында көрсетіледі. Барлығын қарап, өздеріңіз мөлшерлеп салат дайындасаңыздар болады. Жұмыртқаны картопқа қосамыз. Содан кейін кішкентай тұздалған қиярларды алып, видеода көрсетілгендей ортасынан бір бөліп тұраймыз. Яғни артық жерлерін алып тастайсыздар. Осында кішкентай қияр аламыз. Бұл қияр корнишон деп те атайды. Осы YouTube каналымда аптасына 2 рет түрлі жаңа рецептпен бөлісемін. Сондықтан жаңа рецепті жіберіп алмас үшін, басқа да түрлі рецептерді көру үшін осы видеоның астындағы подписация кнопкасын басып, тіркеліп алсаңыздар болады. Корнишонды жұмыртқа мен картопқа қосамыз. Содан кейін тағы да қияр тураймыз. Тұздалмаған қияр. Бір қияр қостым бұл салат үшін. Видеода көрсетілгендей ұзынша етіп тұраймыз. Сақтап тұрайсыздар. Қиярды да салатқа қосамыз. Содан кейін қызанақ тұраймыз. Егер сіздерде үлкен қызанақ болса, қоса берсеңіздер болады, ешқандай айырмашылығы жоқ. Менде осындай кішкентай қызанақ болып қалды. Осы қызанақты төртке бөліп салатқа қостым. Содан кейін пеште піскен саңырау құлақты да қосамыз. Пеште піскен тауық етін де турап қосатын боламыз. Яғни тауық еті пеште
20 минут пісті, өз пештеріңізге қарай пісіресіздер. Өте жұмсақ болып шығады. Тураймыз. Содан кейін осы тауық етін дайын салатымызға қосамыз. Майонез қосамыз. Дәміне қарай. Содан кейін салатты жақсылап араластырамыз. Бұл салаттың ішінде өте көп ингредиенттер бар. Сонысымен тойымды әрі дәмді болып шығады. Сонда міндетті түрде жасап көріңіздер. Тарелкаға салат жапырақтарын қойып, үстіне салатты саламын. Өте әдемі, дәмді, ерекше болып шығады. Егер осы видеода көрсетілген салатты дайындасаңыздар, видеоның астына комментарий жазып, лайк басып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ас болсын!